Сәлеметсіздер ме? Бейне дәріс Қазақстан Республикасының мемлекет және құқық тарихы пәні бойынша. Тақырып. 15-18 ғасырлардағы Қазақстан мемлекеті мен құқығы. Сабақтың мақсаты. Қазақ ордасының қоғамдық және саяси жүйесі. Қазақтардың әдет-ғұрып құқығы және оның қайнар көздері. Қылмыстық әдет-ғұрып құқығы. Отбасы неке құқығы, әдет-ғұрып құқығы бойынша соттың іс қарауын зерделеу. Сабақтың жоспары. Кіріспе. Бірінші сұрақ. Қазақ ордасының қоғамдық және саяси жүйесі. Екінші сұрақ. 15-18 ғасырлардағы қазақ құқығы. Үшінші сұрақ. 7 жарғы. Төртінші сұрақ. Қазақтардың әдет-ғұрып құқығы және оның қайнар көздері. Қорытынды. 15-ші ғасырдың ортасында Қазақстан территориясында аса маңызды тарихи оқиға болды. Қазақ хандығы атты жаңа мемлекет пайда болды. Және осы мемлекеттің негізгі тұрғындары қазақ халқы этнос ретінде қалыптасты. Қазақ халқы да осы өңірде өмір сүрген ондаған рулар, тайпалар мен халықтардың қазақ деп аталатын этникалық топқа қайтадан топталуынан құрылды. Осы ұлан байтақ жердің бүгінгі игері қазақ халқы мен оның атымен аталған мемлекет қазақ хандығы осылай тарих сахнасына шықты. Қазақ хандығының негізгі салушылары Керей мен Жәнібек хандар болды. Қазақ мемлекеттігін қалыптастырған басты себептер. Бірінші. Қазақ халқының құрылуы және оның жүздерінің айқындалуы. Екінші себеп – әлеуметтік қатынастардың нығаюы. Қазақ хандығының құрылуының басты себептері. Бірінші себеп – Керей мен Жәнібек сұлтандардың Қазақ хандығын құруға ұмтылуы. Екінші – халық бұқарасының Әбілқайыр ханға наразылығын күшеюі. Үшінші – салықтың көбеюі. Төртінші, Әбілқайыр ханның сығанақ түбінде қалмақтардан жеңіліп қалуы. Қазақ даласын сан ғасырлар бойы түрлі тайпалар мен халықтар мекендеп келді. Тек 15-16 ғасырларда қазақ тайпалары өз аумағын құрып, жеке ұлт болып қалыптасты. Қазақ тайпаларының ұлт болып қалыптасуына мына факторлар әсер еткен. Бірінші, қазақтарға тән салт дәстүр мен мәдениеттің пайда болуы. Екінші, мекендейтін аумақтың қалыптасуы. Үшінші, бір халықтың өкілі санайтын елдік, халықтық санның орнығуы. Төртінші, өз ана тілінің қалыптасуы. Бесінші, бәріне ортақ бір атаудың орнығуы. Алтыншы, өзіне тән антропологиялық бет пішіннің ерекшелігі. Қазақ халқы жеке ұлт болып қалыптасқанға дейін сан ғасырлар бойы түрлі тарихи оқиғаны бастарынан өткізді. Қазақ халқының қалыптасу тарихын үш кезеңге бөлеміз. Бірінші кезең – қола және ерте темір дәуірлері кезеңі. Осы жерді мекендеген ари, тур және қиян этностарының қазақ халқының қалыптасуына әсері. Екінші кезең – түркі кезеңі. Түркі тайпаларының біздің заманымыздың бірінші мыңжылдығының ортасынан бастап жаппай қоныстануы. Үшінші кезең 15-ші ғасырдың ортасындағы Қазақ хандығының құрылу кезеңі. Бұл кезең қазақ халқының түпкілікті қалыптасуына түрткі болды. Сонымен 14-16 ғасырларда қазақ халқы ірі этникалық топ ретінде түпкілікті қалыптасты. Қазақ термині қайдан шықты? Бұл сұрақ тарихшылар мен зерттеушілер арасында да қызу талас тартыс тудыруда. Орта ғасырлық деректер бұл терминнің тарихын зерттеуге зор мүмкіндік береді. Сол деректердің бірінде 1356 жылы қазақтар Мауреннахрды басып алды деп көрсетілсе, енді бірінде 1397-1410 жылдарда Қырым қыпшақтарының бір бөлігі Литваға қоныс аударып өздерін казактармыз деп атап, корольдер билігінде қызмет атқарған дейді.
Тағы бір дерек бойынша 1523 жылы Стамбулдағы орыс елшісі Морозов Султанға «Сенің Азовтағы қазақтарың далада біздің адамдарды тұтқынға алып, Азовқа сатат» деген. Тағы бір деректе 1471 жылы Новгородтағы жорыққа Касимов ханзадасы Данияр өз қазақтарымен қатысты деп көрсетіледі. Бұл ортағасырлық қысқаша деректен қазақ термині әскери іспен айналысқан көшпелілер немесе орталық билікті мойындамай мемлекеттен бөлініп кеткендер жайлы екенін білеміз. Міне сондықтан Жәнібек пен Керей сұлтандар бастап Моғолстанға көшіп кеткен алаштың көшпелілер тобы қазақ атауын алды. Қазақ атауының шығуына байланысты жаңа заманғы бірнеше нұсқаларды қарастырып көрсек. Академик Василий Радлов қазақ сөзінің мағынасы тәуелсіз, ерікті адамдар деп жазады. Шоқан Уәлиханов қазақ өте қадірлі сөз, күшті, мықты, шабытты дегенді білдіреді дейді. 1871 жылы Василий Григорьев сақтардың өмір сүруі, күн көрісі қазақтарға ұқсайтынын айта келіп, біздіңше сақ деген атау қыпшақ және қазақ, қассақ деген сөздердің морфемаларында сақталған деп жазады. Александр Бернштам қазақ сөзі Каспи мен сақ тайпасының бірігуінен пайда болған деп тұжырымдайды. Зерттеуші Асылбек Әбдірахманов қазақ сөзінің төркіні қаз және оқ, яғни оқ деген екі сөздің қосылуынан жазылған. Оқ көне түркі тілінде ру, тайпа дегенді білдіреді. Қазоқ қаз тайпалары деген ұғымды білдіреді дейді. Қазақ этнонимі еркін адам, ерікті қоғам мағынасын береді. Қазақ сұлтандары құрған хандық Қазақ хандығы деген атауға ие болды. Осы кезден бастап қазақ сөзінің мағынасы өзгере бастады. Әлеуметтік терминнен ол саяси терминге ауысып, Қазақ хандығына қараған ұлтты білдірді. Жүз ұғымының пайда болуы туралы пікірлер көп. Соның біріне тоқталып өтсек, Шоқан Уәлиханов қазақ халқының жүзге бөлінуі жайлы Қазақ мемлекеті құрылғаннан кейінгі кезде өз жерін қорғау қажеттілігінен туған одақ деген пікір қалдырған. Дәстүрлі қазақ қоғамы 300-ден тұрады. Ұлы жүз, орта жүз және кіші жүз. Жүздердің шыққан уақыты, себептері жөнінде ғалымдардың арасында нақты әрі ортақ пікір жоқ. Бейне дәрісінің бірінші тақырыбы Қазақ ордасының қоғамдық және саяси жүйесі. Қазақ хандығы өзінің дамуында екі кезеңді өткізді. Бірінші кезең 15-ші ғасырдың ортасы біртұтас Қазақ хандығының кезеңі. Яғни, мұнда Қазақ хандығы мемлекет ретінде дүниеге келіп, оның территориясы анықталды. Қазақ халқы қалыптасып, оның түрік дүниесі негізінде пайда болған өзіндік тілі, мәдениеті, өнері, ғылымы, әдебиеті, тұрмысы, шаруашылығы мен құқығы қалыптасты. Екінші кезең 18-ші ғасырдағы Қазақ хандығының жойылу кезеңі. Бір тұтас Қазақ хандығы этникалық, территориялық негізінде үшке ұлы жүз, орта жүз және кіші жүз деп аталатын хандықтарға бөлінді. Тек Абылай хан кезінде бір тұтастыққа қайта қол жетті. Қазақ қоғамы түрлі әлеуметтік топтармен феодал мен феодалға тәуелді шаруалардан тұрды. Патриархалдық құлдық өмір сүрді. Онда артықшылықпен пайдаланатын үстем тап өкілдеріне хандар, сұлтандар, байлар, билер, батырлар, дін өкілдері, тархандар жатты. Феодалға тәуелді топтарға шаруалар, төлеңгеттер, құлдар, жатақтар жатты. Қазақ қоғамы ақсүйек және қарасүйек деп екіге бөлінді. Ақсүйектерге Шыңғыс ханын тараған ұрпақтар төрелер жатады. Төрелерден сұлтандар мен хандар шықты. Сұлтандардың биліктегі орны мен ықпалы Қазақстанда 19-шы ғасырдың ортасындағы реформаларға дейін сақталды. Онан кейін сұлтандардың әлеуметтік артықшылығы құқықтық негізінде жойылып, олар қатарындағы ауқатты адамдармен теңестірілді. Ақсүйектің екінші тобын қожалар құрды. Қожалар қоғамдағы рухани сала ислам дінін алғашқы таратушылардың ұрпақтары.
Kazak қоғамда ерекше рөл атқарған топ билер. Би қоғамдағы аса маңызды лауазым иесі, беделді адам болды. Би бұрынғы бек атауының өзгерген түрі деген пікір бар. Би ежелден келе жатқан лауазым иесі әрі атау деуге болады. Би сөзі билік айту деген шыққан көрініп тұр. Билік айту екі жақ дауласқанда болады. Сонда би сөзі билік құру, басқаларға өкім жүргізу деген білдіреді. Ноғай ордасында мемлекет басшысы би деп атаған. Қазақ билері қара сүйектен шыққан аса беделді қоғамдағы биліктің үлкен бөлігін ұстап тұрған әлеуметтік топ. Билердің билігі жан-жақты болған. Дәстүрлі қазақ қоғамы ақ сүйектер және қара сүйектер деп екіге бөлінді. Ақ сүйектерге Шыңғыс ханнан тараған ұрпақтар төрелер жатты. Төрелерден хандар мен сұлтандар тарады. Жасақ заңы Шыңғыс ұрпақтарының билігін мәңгілік ету және олардың артықшылығын сақтауды негізге алды. Хан қазақ қоғамындағы мемлекет басшысы. Қазақ хандары Шыңғыс ханның үлкен ұлы Жошыдан тарайды. Хан мемлекеттік, әскери және азаматтық билікті иеленді. Ол мемлекетті басқарумен бірге әскердің бас қолбасшысы саналды. Сұлтандар ханнан кейінгі билікті иеленушілер, ұлыс басшылары. Сұлтандар ханның тірегі саналып, үлкен құрметке ие болды. Олардың арасынан хан сайланды. Сұлтандар жергілікті әкімшілік билікті атқарды. Сондай-ақ олар әскери биліктің де, сот билігінің де тізгінін ұстады. Қожалар ақсүйектердің екінші тобын құрады. Оларды асыл сүйектер деп те атады. Қожалар ислам дінін алғашқы таратушылардың ұрпақтары саналады. Қожалар ислам дінін насихаттаумен діни оқу ағарту ісімен айналысты. Билер қазақ қоғамында ерекше рөл атқарған әлеуметтік топ. Олар қоғамдағы аса маңызды лауазым иесі, белгілі әкімшілік аумақтық биліктің басшылары. Билер жан-жақты қызмет атқарған. Біріншіден, ол атына сай билік құрушы, әкімшілік құқығы бар лауазым иесі. Бұл тұрғыда билер белгілі бір өңірді билеуші тұлға. Екіншіден, билер соғыс жағдайында әскер басы, дипломатиялық, елшілік қызметтерді атқарды. Билер шешендік өнерімен, ақыл парасатымен ерекшеленген. Үшіншіден, билер даладағы сот ісін жүргізуші. Олар әдет құрып құқығының ғана емес, шариғаттың да білгірлері. Көшпелілер тарихында қазақтар кез келген жағдайда сыртқы жауға тойтарыс беруге дайын тұрды. Соғыс жағдайында халықты отанын қорғауға бастайтын ерекше әлеуметтік топ батырлар болды. Байлар қазақ қоғамындағы үстем тап өкілдерінің көпшілігі. Қазақ байлары ірі малдарының көптігімен ерекшеленді. Олар байлығының арқасында үлкен жайылымдар мен тоғандарға иелік еткен. Шаруалар қазақ қоғамының көпшілік бөлігін құрушы топ. Шаруа жеке басы тәуелсіз ерікті қоғам мүшесі. Шаруаның жеке шаруашылығы өзіне жететін мал жаны болды. Шаруалардың бір бөлігі егіншілікпен айналысты. Қолөнерді кәсіп қылған шаруалар да болды. Аңшылықпен және балық аулаумен күн көрген шаруалар да болды. Қоңсы шаруалар деп ауқатты ауылдарда байлардың, би сұлтандардың малын бағып, солардың көмегімен көшіп-қонып жүрген кедей шаруалар тобын атады. Қазақ қоғамындағы ерекше әлеуметтік топтың бірі төлеңгіттер. Олар жаугершілік жағдайда нөкер ретінде хан, сұлтандар, билер мен батырлардың төңірегіне топтасты. Бейбіт кезде шаруашылықпен айналысып, салық жинаумен хабаршының жұмысын атқарды. Қазақ қоғамында үй шаруашылығымен айналысатын құлдар да болды. Олардың ешқандай құқығы да, еркі де болмаған. Алайда құлдықтан босату жағдайлары жиі кездескен. Мұның өзі қазақ қоғамында адамгершілік белгілердің жоғары болғанын көрсетеді. Қазақ хандығы бүгінгі Қазақстан Республикасы мен көрші аймақтардың территориясында 1465 мен 1847 жылдары аралығында өмір сүрген мемлекет. Қазақ хандығы Еділден Жайыққа дейінгі территорияны Сырдария мен Амурдария өзендерінің аралығын Хорасан жерін қамтыған. Қазақ хандығының мемлекеттік құрылымы дала демократиясына, монархияға негізделген. Мемлекет басшысы хандар саяси билік жүргізетін. Олар
төре тұқымнан шыққан сұлтандар арасындағы таңдау негізінде сайланатын. Қазақ хандығын тұңғыш ханы Керей, соңғы ханы Кенесары Қасымұлы. Екінші сұрақ. 15-ші мен 18-ші ғасырлардағы қазақ құқығы. Қазақтардың құқықтық жүйесін әдет ғұрып құқығы құрайды. Бұл жүйені адат деп атайды. Адат – заңдастырылған әдет ғұрып нормалары. Бұл нормалар қазақ қоғамының барлық жақтарын реттеп отырады. Адат – араб тілінде әдет ғұрып деген ұғымды білдіреді. Адат өте ерте кезден басталып, көп деген өзгерістермен және толықтырулармен қазақ қоғамындағы негізгі реттеуші нормалар ретінде 1917 жылға дейін созылады. Қазақтың әдет ғұрып құқығы мынандай бастаулар негізінде қалыптасты. Бірінші, әдет ғұрыптар, адат. Екінші, билер, соттың тәжірибесі, сот прецеденті. Үшінші, билер ережелері. Төртінші, шариғат нормалары. Қазақ хандары әдет ғұрып құқығының нормаларын жүйелеп, жетілдіріп, қоғам талаптарына орай өзгерістерге ұшыратып, оларға ресми сипат беріп отырды. Қасым ханның кезіндегі Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның кезіндегі Есім ханның ескі жолы, Тәуке ханның кезіндегі жеті жарғы атты заңдар жинағы белгілі. Үшінші сұрақ. Жеті жарғы. Жеті жарғыда әкімшілік, қылмыстық, азаматтық құқық мәселелерімен қатар отбасы, неке, салық, дін, тәрбие, тағы басқа сияқты қоғамның жан-жақты мәселелері көрініс тапқан. Осыған қарағанда жеті жарғы Тәуке ханның тұсында қазақ қоғамының барлық жақтарын түгел қамтыған әмбебап заң жүйесі болған деп қорытындылауға болады. Төртінші сұрақ. Қазақтардың әдет ғұрып құқығы және оның қайнар көздері. Меншік құқығы. Қазақ қоғамында малға жеке меншік адат нормаларымен реттеліп отырады. Азаматтардың сатуға, айырбастауға, сыйлауға және мұраға қалдыра алатын мүлкін бәрі де жеке меншік заттары болып табылады. Жерге жеке меншік 19-шы ғасырға дейін болмады. Жер адат бойынша қауымның меншігі деп есептелінеді. Қауым ретінде негізінен рулық бірлестік танылады. Шын мәнінде қауымның немесе рудың атынан жерге, жайылымдарға билікті қауым басшылары, сұлтандар, билер жүргізді. Жерге жеке меншіктің болмауы себебі де көшпелі мал шаруашылығына негізделген экономикалық қатынастарда жатса керек. Міндеткерлік құқық. Қазақ қоғамында келісім шарттар ауызша жүргізілді. Оның өз шарты болды. Олар келісім шарт жасау, уәде беру, ант беру, куәгерлердің алдында келісім жасау, тағы басқа жолдар арқылы жасалды. Келісім уәдесін орындамаған сенімсіз адамдар ретінде қоғамдық пікір арқылы айыпталатын. Малды қарызға алған кезде қарызға алушының туыстарының бірі ол үшін кепілдік береді. Қарызға алушы қарызын өтей алмағанда кепіл болған адам өтейді. Қарызын мерзімі өзара келісім арқылы анықталады. Отбасы неке құқығы. Некен тоқтату адат бойынша тек ер адамның құқығында болды. Некені бұзуға түрлі себептер болған. Неке тоқтатқан жағдайда балалар әке жағында қалады. Ажасқанда ері әйеліне кемі мен төсек орнын ат және шапан ғана берілді. Әмеңгерлік. Адатта ерекше дамыған институт болды. Әмеңгерлік бойынша жесір әйел ері өлген соң, бір жылдан соң күйеуінің туыстарының біріне тұрмысқа шығуға тиіс болды. Бірінші кезек өлген ерінің аға інілеріне беріледі. Әмеңгерлік жолымен ерге шыққан әйелдер көбіне жаңа күйеуінің екінші не үшінші әйелі болатын. Мұрагерлік құқығы. Мұраға қалдыру жазба және ауызша өсиет түрінде жасалды.
ауша өсет болғанда куәгерлер қатысқан. Әдет құрып құқы бойынша әке мұрасына иелік ететіндер оның балалары, әйелдері, аға інілері, жақын туыстары болды. Мұра ретінде мал, қыстау, үй жай, ақша болған. Қылмыстық әдет құрып құқығы. Адат бойынша қылмыстық істер мен азаматтық құқық бұзушылықтың арасы ерекше бөлінбеді. Қылмыстық қазақтар жаман іс, жаман сөз деп атады. Айыпкер ретінде тек қылмыс істеген адам ғана емес, оның туыстары, руы да есептелді. Жеті жарғыда сұлтан мен қожаларға қарсы қылмыстар ерекше жазаланып, оларға төленетін құн жай адамдардан жеті есе артық болады. Билерге қарсы қылмыстарды қатаң жазалайтын нормалар пайда болды. Адат қасақана жасаған, абайсызда жасаған қылмысты терен айырмады. Сот және сот үрдісі. Қазақ қоғамында адат бойынша сот билігін хан, сұлтандар және билер жүргізді. Хан мен сұлтандардың қарауында аса маңызды қылмыстық және азаматтық істер жатты. Олардың қатарында барымта, сыдырымта, руаралық, ауыл аралық даулар, жер дауы, сұлтандар мен билік басындағылардың өлімі, сұлтандар арасындағы даулар болды. Бейне дәрісіміздің тақырыбын қорта кесек, қазақтардың әдет-ғұрып құқығы бойынша қазақ қоғамындағы сот, отбасы, азаматтық, қылмыстық істер өз шешімін тауып отырды. Әдет-ғұрып құқығы нормаларын баяу дамыды. Қасым ханның қасқа жолынан жеті жарғыға дейін адатқа көп деген қосымшалар енгізілді. Адаттың белгілері және орындаушылары билер әдет-ғұрып нормалары негізінде сот билігін жүргізіп отырды. Назарларыңызға рахмет.